Шерхан Мұртаза атындағы нөмірі 30 мектеп гимназиясының 4 ә сынып оқушысы Қуанышбек Алижан. Анама хат. Авторы Ахмет Байтұрсынұлы. Қарағым, дұғагөйім, қамқор анам, арнап хат жазайын деп алдым қалам. Сені сонда, мені мұнда аман сақтап, көруге жазғай еді Хақ тағалам. Бара алмай өтірікші болып әбден, Семейдің түрмесінде отыр балаң. Мал ұрлап, кісі өлтірген айыбым жоқ, өкімет, өр зорлыққа не бар шарам? Үмітсіз шайтан болсын деген сөз бар. Жолдары да көп, жәннатқа да тарам-тарам. Оқ тиіп 13-імді ой түсіріп бітпейтін жүрегімде бар бір жарам. Алданып тамағыма оны ұмытсам, болғандай жегенімнің бәрі харам. Адамнан туып, адамсын етпей, ұялмай, не бетіммен көрге барам?